Қос ғасырдың куәсі, халқымыздың басына төнген зұлматтарға, шығармашылықпен үн қосқан, еліміздің мәдени қоржынына мол мұра салған Кенен атамызға биыл 140 жыл толды. Назарбаевтың бейбіт өмірі мен жасампаз еңбекті жырлаған көптеген толғау поэмалары бар. Олар тыңдаушысының құлақ құрышын қандырған әнші, эпикалық жыр дастандарды жырлап, халықтың рухани ұйытқысы болған талант иесі. Кенен ақынның дүниеге келгеніне биыл 140 жыл өткен екен. Қазақ әдебиетінің рухани жаңғыруына елеулі үлес қосқан Кенен Әзірбаевтың есімі ардақтау елдің парызы деп ойлаймын. Осындай өнегелі іс-шара Бөксай ауылдық мәдениет үйінде өткізіліп отыр. Бөксай ауданы Мәтібұлақ ауылында, қазіргі Кенен Әзірбаев атындағы ауылда дүниеге келген. Кенен Әзірбаев қазақ өнеріндегі сал-серсілік, жай айтыскерлік дәстүрлі үзбей 20 ғасырдың 70 жылдарына дейін жеткізген өнерпаз. Әкесі Әзірбай, шешесі ұлдар да әнші, домбырашы болған. Ұмай, Кегенұмай, Төрт батыр сияқты көптеген өлең жырларды шығарған. 50-70 жылдары бейбіт өмірді, республика тартыстарын, замандастарын бейнелейтін өлең, терме, толғау, дастандарды туды. Ақиген күнде озған жүрек аттай, үдігіт көсе ойқастап, ойнағандай. Қызыл тіл бағыт түссе заулағандай, таңдайдан балшы тағып саулағандай. Қолғалы домбырамен ән шырқасам, халқымның бар көңілін аулағандай. 150-ден ән толғап, оның өлеңін жазды. Оның әншілік, композиторлық болашағына әнші жыршылардың, домбырашы күйшілердің әсері зор болды. Қас адамның қара тастай, белгісі дос адамның қарлығаштай. Көз қараудан байқалар көңіл күйім, қарсы болар ішінен жаза баспай. Ақиып айналады тау басынан, ілінсе дау кетпейді сау басынан. Дос болсаң жан аямас жақынмен бол, тамырдың аулақ бол, жүр тау басынан. Балқашымыз қорытушылары, Шымкент қорғаншылары, Каспий балықшыларының, Түркісіб теміржол құрылысшыларының арасында болып, сол алып құрылыстардың жетістіктерін шабытпен жырлаған. Композитордың ән шығармашылығының негізгі тақырыбы ел өмірі. Ол ел өміріндегі маңызды оқиғалар мен тарихи кезеңдерге әрқашан құлақ түріп, оған өз үлесін қосып отырды. Тауға барсаң тамаша, таң қаласың балаша. Табиғатты таусылмас сай саласын санасы. Бір белінен бір белі саты құсап аласа. Орманы мен бұлбылы мың түрлі әнмен жараса. Қазбай, Кененбай Кербер, бұрынғы өткен батырлар, жалғыз қаз, Жамбыл жыр атты толғау дастандары бар. Бұл шығармалар ақынның эпикалық дәстүрге құрылған көркем дүниелері. Кенен Әзірбаевтың халқымыздың ауыз әдебиеті нұсқаларын есінде мол сақтаған. Қалам асылып, тойға жүрді жосылып, күжін бесіп күресің. Шапшаң тойға жыр дейсің, сеңгер дастан секіріп, көкке шапшып көпіріп, сай аузына шыққанда сарқырады шешілер, сақ-сақ күліп салқылдап, билегендей былқылдап, қарсы алып бұлбұлды, мың түрлі әнмен түр шарқырап. Көкте жұлдыз жыбырлап, жерде адамдай қыбырлап, айдың жүзі ашылып, күннің нұры шашылып. Ғасырдай бірге жүріп, жаңа дәуірді асқақтата жырлаған заман жырауы. Бұған 200-ден астам өлең, арнау, толғаулары айғақ. Бұл туындылардың әндеше рет жинақ болып жарияланды. Кенен Әзірбаевтың көптеген шығармашылығын аудармашы Бақытжан Қанапиев орыс тілінде тәржімалдаған. Тұрған ойымда нұр, қырында гүл, сайраған жасыл бақта әсем бұлбұл, желпініп шаттық өмір қызығымен тасыған, қуаныштан шалқып көңіл, халқымның бұлындар қан мерекесі, көл дария молшылықтың берекесі. Жамбыл облысындағы ақын ұзақ жылдар бойы тұрған Кенен ауылында Кенен Әзірбаевтың музей үйі жұмыс істейді. 2 мәрте Ленин ордені, еңбек қызыл ту, 2 мәрте құрмет белгісі ордендерімен және көптеген медальдермен марапатталған.